Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Алматыда педагогикалық идеялар фестивалі өтті. Оған әрі аймақтан 300-ден астам ұстаз қатысты. Олар педагогикалық білім беру ісіндегі бастамаларын танысты. 9 түрлі тақырып бойынша байқауда тек үздіктер іріктелді. Солардың ішінде оңтүстік Қазақстан облысындағы Назарбаев мектебі мен дарынды балаларға арналған арнаулы білім орнының мұғалімдері бар. Ғылыми жұмыстар жоғар бағаланған жеңімпаздарға білім және ғылым министрлігінің арнайы дипломдары табысталып, марапатталды. Біздің сборная команда, Қазақстан құрама командасы бар ғой, 5 предмет бойынша математика, физика, химия, биология, информатика 11-ші орында тұр. Біз тәуелсіздіктің арқасында 26 жылда бізді бүкіл ел таниды. Біздің туымыз қаншама керемет олимпиадада көтеріліп, біздің балаларымыз алтын, күміс, қола медаль алып отыр. Ол еңбек па? Ол еңбек, үлкен нәтиже. Ресейдің бірінші арнасы Қазақстанмен бірлесіп кинотуындылар түсіретін болды. Мәскеуде еліміздің мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы мен бірінші арна акционерлік қоғамының бас директоры Константин Эрнс кино және телевизия индустриясын дамыту саласындағы ынтымақтастық жөніндегі келісімге қол қойды. Құжатқа сәйкес бірлескен фильмдер Қазақстанда да, Ресейде де қалың көпшілікке көрсетіледі. Әр жобаға жұмсалатын қаржыны тараптар тең бөледі. Мәселен, көп кешікпей соғыс жылдарында Алматыда құрылған орталық бірлескен киностудия туралы эвакуация фильмі түсірілсе, Астана жайлы толыққанды телесериал елордамыздың 20 жылдық мерейтойына орай көрермен назарына ұсынылады. Келісім шарттардың ең пайдасы әрине екі мемлекет бірігіп үлкен туынды жасау. Неге десеңіз, қазір дүние жүзінде бар үлкен туындылар бірнеше кинокомпаниялар болсын, елдер болсын бірігіп жасап жатады. Бізге Қазақстанға өз тарихымызды кеңінен тарату үшін бірлескен туындыларды шығаруымыз керек. Екінші жағынан әрине бұл туындылар біткеннен кейін Қазақстанда да көрсетіледі, сонымен бірге бірінші каналда да ротациясында болады. Договорились о производстве двух проектов. Екі жобаны қолға алатын болып келістік. Оның біріншісі соғыс жылдарында Алматы қаласына көшірілген кеңестік кинематографияға арналады. Фильмнің басты кейіпкерлері Сергей Эйзенштейн сынды белгілі тұлғалар болады. Ал екінші жобамыз Астана жайлы телесериал. Біз оны Астананың 20 жылдық мерейтойына дайындаймыз. Яғни бір отбасының өмірі арқылы Целиноградтың қалай Астанаға айналғанын көрсетеміз. Сирияның Идлиб провинциясында әуе соққыдан 19 адам қаза тапты, 25-ке жуық жаралан. Талдала болжамдарға қарағанда шабуылды ресейлік әуе күші жасаған. Бұл туралы Сириан Observatory for Human Rights хабарлады. Құрбан болғандардың жетеуі бала екені анықталды. Әуе соққы Маршурин елді мекеніне қарапайым халыққа тиген. Айта кетейік, елдің солтүстік батысында орналасқан Идлиб провинциясы әлі күнге дейін көтерілісшілер бақылауында болып, қақтығыстардың ең көп болатын жерлердің бірі болып есептеледі. Еуропалық одақ сот реформасы үшін Польшаға қарсы санкциялар қабылдау мүмкін екендігін ескертті. Ұйымның пайымдауынша елдегі сот жүйесіне қатысты өзгерістер елдің құқықтық мемлекет болып қалуын қиындатып, жалпы еуроодақтың құндылықтарына қайшы келеді. Егер Польша үш айдың ішінде реформадан бас тартпаса, ұйыммен жасалған келісім шарттың 7-ші бабына сәйкес еуроодақ кеңесінде дауыс беру құқығынан айырылады. Айта кетсек, соңғы 2 жыл ішінде Польшада 13 жаңа заң қабылданып, оларға сәйкес мемлекет сот органдарының жұмысына араласады. Консервативті Варшава бұл жаңа реформалар жемқорлықпен күресіп және сот жұмысын тиімді етуге көмектеседі деп отыр. Ел президенті Анджей Дуда қарсылықтарға қарамастан дау туғызған сот реформасы туралы заңға қол қоятын жайлы шешім қабылдағанын ескертті. Қытайдың Хэйлунцзян провинциясында пингвиндерге арналып жаңа мұздық қалашық салынды. Күн суықтығына қарамастан олардың асырсап ойнағанын көру үшін пингвин айландқа туристермен қатар жергілікті тұрғындар да көптеп келіп жатыр. Дегенмен қалашық жұмыскерлердің айтуынша пингвиндердің кішкентайлары әлде биік төбешіктерден сырғанауға қорқады. Ал туристер болса оларға қарап дән риза, себебі олар бұндай көріністі бұрын тек басқа елдерде тамашай алатын. Жоспар бойынша пингвиндер мұзды қалашықта қыс бойы тұру тиіс. Қазақ сөз жұмбағының атасы саналатын Жанат Елшібектің екі кітабы жарыққа шықты. Қаламгердің шығармашылық кешін 70 жасқа толуына орай Қазақ ұлттық академиялық кітапханасы ұйымдастырған. Еңбектері библиографиялық көрсеткіш пен бес аспап деп аталады. Журналист жазушы бес аспап кітабына 200-ге жуық автордың мақалалары мен эсселері, көркем очерктері мен әдеби портреттерін кіргізген. Бұл материалдардың барлығы даңғаза, құрғақ, жалаңмадақ емес негізінде.
бұл қаламгердің, журналистің еңбегіне берген баға соны талдау сияқты болды. Өзім көңілімен ұнайды, соны бәрін біріктіруге тырыстым. Бұл енді қалың оқырманға керек, мұның ішінде көптеген деректер, танып дүниелер бар. Ең жас жыршы Қызылорда облысы Қармақшы ауданында тұрады. 6 жасынан сахнаға шығып, шежіреден сыр шертер жақұт жырды көмейінен төгілтетін Арай Оңғарқызына елбасының өзі домбыра сыйға тартып, бата берген. Бұл кез келгенге бұйырмайтын байқа. Сыр сүлейлерінің ізін жалғаған Арай Көрұғлы дастанынан бастап, 20-дан астам жыр толғауда жатқа айтады. Қазір Тасберген жыраудың ұрпағы Арай 8 жаста. Тұрмағанбет, Ешіне Ассал, Жиенбет жыраудың жыр термелерін құйқылжыта орындап, саф алтындай өнерді ұлықтап жүр. Жастарының бойынан ерекше талантты байқап, қанатын қомдаған ұстазы белгілі жырау Зәуре Кәрібаева Арайдың болашағынан үлкен үміт күтеді. Өнерге өте ынталы, сондай қандай өлең берсеңіз де, хикая дастан берсеңіз де жатта болады. Атадан қалған асыл мұраны сақтайтын осы ұрпақтары. Арай былтыр Алматы төрінде президентпен кездесті. Елін сүйген елбасы туындысын орындап, Нұрсұлтан Назарбаевтың ыстығы ықыласына ие болды. Талантты жастың өнеріне риза болған мемлекет басшысы Арайға ақ батасын беріп, домбыра сыйға тартты. Арналған осындай шығарып сіздің атыңыздан. Сөйлеп тұрған мына менің атымнан алып, үлкен. Нұрсұлтан Әбішұлының бір ауыз сөзі талапты балаға ерекше күш қайрат берді. Өнерлі өреннің өрістеуіне жол ашты. Елбасы маған бейдеп айтты. Ең бірінші халқыңа және ата-анаңа сәлем айт деді. Мен осы елбасы берген домбырамен жырларды, көптеген жырлар айтып бас жүлде екінші орын дегендей орындар алып жүрмін. Мен болашақта халықтың алдында жыршы болып жүре бергім келеді. Сырлы махамен тәлімі зор, термені төгілтіп айту айрықша өнер. Жырды жанымен ұғып, жүрекпен жеткізу де оңай емес. Жыршылық өнер Арайға қанмен берілді. Жүз шайыр шыққан Тұрмағанбет ауылында дүниеге келген жастарын қара домбырасын серік етіп, қазақтың жауһар жырын жарқырата бермек. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елорданың 20 жылдығына орай Атырауда ән жырым саған астанам атты облыстық патриоттық әндер фестивалі өтті. Байқауға әр ауданнан өнерпаздар қатысқан. Олар туған жер Елордаға арнау тақырыбындағы патриоттық әндерді нақышына келтіріп орындап, көрермендерді өнермен тәнті етті. Сенеріміз, ертеңгі болашағымыз, біздің әрине жастарымыз, жастардың өнерге ұмтылуы, жастардың ұлттық өнерімізге ұмтылуы біз үшін өте үлкен қуаныш. Біздің үлкен мерекеміз, айтулы мерекеміз құтты болсын, еліміз аман, тыныш болсын. Қазақ мемлекеттік циркі мерекелік жаңа қойылымды көпшілік назарына ұсынды. Жаңа бағдарлама қазақ және орыс тілінде қатар жүреді. Бұған дейін цирктің бағдарламалары тек орысша қойылатын. Өйткені цирк бағдарламасын дайындайтын мамандар тапшы еді. Биылғы маусымнан бастап қазақ тіліндегі жобалар көбейіп келеді, себебі қазір цирк ұжымы мемлекеттік тілде еркін сөйлейтін жас әртістермен толықты. Сондықтан бүгінде циркке келетін көрермен санында артып отыр, дейді мамандар. Ертөстік жаңа қойылым қойған болатынбыз. Оны жаңа жылда сол Наурыз мерекесінде көрсетті. Кейіннен мынау біздің жазда экспоға арнап келген қонақтарға көрсеттік. Қазіргі кезде біздің қазақ мемлекеттік циркінде осындай жаңа бір дәстүр енген, заман талабына сай жастардың көргісі келетін дүниелерді қосып, балаларға, орта жастағы үлкен кісілердің бәріне қамтып, орысша, қазақша екі тілде қойылым жүріп отырады. Алдағы жылдың 42 айында Астанада грэплингтен әлем чемпионаты өтеді. Оған кем дегенде 30 мемлекеттің балуандарға түсуі мүмкін. Қазақстан айтулы додада үздік үштіктен көрінуді жоспарлап отыр. Жаңа құрама енді жасақталады. Яғни еліміздің 5 өңірінде аймақтық турнир ұйымдастырылып, үздіктер анықталады. Сонымен қатар республикалық чемпионат пен Қазақстан кубогының жеңімпаздары Қазақ батыры деген атақ үшін өзара сайысқа түседі. Осы турнирлерде үздік атанған спортшылар құрамаға қосылады. Айта кету керек, спорттың бұл түрі көпшілік арасында енді танылып келеді. Өткен жылы грэплинг тарихында алғаш рет Азия чемпионаты Астанада өтті. Нәтижесінде ел құрамасы жалпы командалық есепте бірінші орынға ие болды.
турнир, который выявляет сильнейших. Биыл құрама мүшелерін таңдау үшін бірнеше кезеңнен тұратын іріктеу өткіземіз. Сол турнирдің бәрінде әлем чемпионатында еліміздің намысын қолдан бермейтін мықтылар танылады деп сенемін. Ардақтағай, әзірге айтарымыз осы болды. Сағат 13:00-де ұлттық арнада қайта қауышқанша.